Қазақстандағы стартаптар Кремниялық қабында таныстырылды. Сан-Франциско қаласында өткен алғашқы технологиялы конференцияда Орталық Азияның жүздеген жобалары сұнылды. Олар өңірдің әлеуетін жан-жақты көрсетіп, демеушілердің назарын аударуға тырысты. Жиынға қатысушылар алдағы уақытта Орталық Азия ірі стартап жобалар мен компаниялар шоғырланатын аймаққа айналады деп сенім білдірді. Біз бүгін жаңа стартаптардың біразын көрдік. Оның дені басым бөлігі білім беруге қатысты екен, education, edtech саласындағы. Ол да түсінікті. Бізде де солай, Қазақстанның өзінде де, себебі жас мамандар оқу орнынан шыққаннан кейін оларға ең таныс сала әдетте білім беру. Стэнфордтың мамандары келіп соғанға сөз пікірлерін айтып жатыр. Оның барлығы өте көп жаңа жақсы мағлұмат.